Сәлем, достар! Бүгін біз мына ойыннан екінші серияны жасаймыз. Өйткені бұрынғы ойында біз тез өлдік. Е, қайда? Ой, ана жерде ғой бұл. О, қараңдар, бірінші кубик. Екінші кубик. Мына жерде ештеңе жоқ па? О, қазір біз мына жерге екі блокты қосайық. Ей, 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 менің артымнан барма. Барма менің артымнан. Фуф. О, все, барлық блоктарды тапты. Ой, мына жерде тағы бір құбыжық бізге келе жатыр. О, қараңдар, ана жерде екі мынадай сухарик бар. Бұл менікі. Е, маған ештеңе берген жоқ. Мына жерде бұл екінші құбыжық. Все, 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 кетейік. Ой, бір адамды ұстады. Ой, Қазбек, ана жерде құбыжық. Қаш, қаш, қаш. Анау жерге қаш. Ана жерге. Ой. Ой, осырақ. Ой, мына жерде не? Ой, ой, ой. Мына жерде, о, сен осырдың ба? Сол үшін ол кетті ме, Қазбек? Қазбек, мынау пакеттерді тап. Мен пока что бірде бір пакетті тапқан жоқпын. О, ең соңғы пакетті тапты. О, бізге 75. Мынау тиын берді. Ой, бұл кім? Қазбек, қара, менде қандай жаңа қорап бар. Ал сенде жай мынау. Ал. Ой, ой, а, а! Фуф, ей, ұстама мені, ұстама, ұстама. Е, маған барма. Я, кет мына жерден. О, вот, бірінші мынау. Ой, жоқ, жоқ. Ой, Қазбек тастады. Жоқ, жоқ, жоқ. Ой, ал мынамен біз аяқтаймыз. Қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңдар.